Биылғы жаз осылай. Қуартады-ау құба жел, қуаң тартқан даламды, қуа берсе мына жел, ар жағы не болады? Ара-тұра қара бұлт, түйілсе де қабағы, шелек-шелек нөсерін құймай кетіп барады. Күнде жерге жарықтық, ықыласын сыйлады, қуырылғандай қазанға жан тіршілік қиналды. Тыншуын-ай қапырық, тымырсығай бір жағы, теңгедей бұлт ондайда көлеңкесін қимайды. Бұрын да бар ыстығы, салқындаушы еді себелеп, гүлдерді жоқ қырдағы көрінбейді көбелек, нөсері де азайды, құятұғын төбелеп, сәні кетіп барады даламыздың керемет. Айырылған ба құтынан, даламызда досым-ай, арғы жағы не болады, япырым-ау апырай. Жібердік бе біз сатып қасиетін өзге елге, бастамасы ғажайып биылғы жаз осылай. Жібердік бе біз сатып қасиетін өзге елге, бастамасы ғажайып биылғы жаз осылай.